Соңғы мәліметтерге сай, Непалда зілзаладан 4300-ден астам адам қаза тапты, тағы 6,5 мыңы жарақат алған. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметіне қарағанда елде 8 миллионнан астам адам зардап шеккен. Олардың шамамен 1,4 миллионы азық-түлікке зәру. Өңірде дәрі-дәрмек пен бірінші қажетті заттар да тапшы. Жағдайда алдағы күндері нөсер жаңбыр жауады деген болжам ұшықтырып отыр. Себебі лай көшкіні қаупі бар. Оған қоса ауа райының қолайсыздығы құтқарушылардың жұмысына кедергі болып, жолы қиын аймақтарға азық-түлік тасымалдауда қиындатты. Айта кетейік, 25 сәуірде Непалда магнитудасы 7,9 балдық жер сілкініп, салдарынан 10 мыңдаған үй қирап қалды. Катмандуда жарықтың жоқтығынан әуежай жабылды. Қазір мәйіттерді жаппай өртеу басталды. Мәйіттерді өртеу бүгін таңсәріден басталды. Непал билігі марқұмдарды 24 сағат ішінде өртеуді тапсырды. Әскерилер отын қамтамасыз етуде. Мәйіттер табылған жерде өртеледі.